Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен грузин халқының хачапуридегі тіске басарын дайындайтын боламыз. Бір жасағының керемет шығады. Менімен бірге болып, видеоны соңына дейін қараңыз. Екі түрлі хачапуриіміз үшін алдымен ыдысымызға қамырымыз дейлейміз. Ол үшін жұмыртқа, тұз, қант, сүт және де жылы суымызды құйып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Және де аштықымызды саламыз осы массаға, бөлме температурасында еріп тұрған сарымайды қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Осы массаның үстіне ұнымызды салып, жақсылап жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Дайын болған қамырымызды біраз қасық сұйық маймен тағы да бетін бір қайтара илеп жібереміз. Бұл қамырымыз жабыспас үшін, егер қаласаңыз, қоспасаңыз да болады. Және осы дайын болған қамырды жыл жерге көтерілгенше қалдырамыз. Қамырымыз көтерілуіне жарты сағаттай уақыт кететін болады. Сол аралықта начинкасын, яғни салмасын дайындайтын боламыз. Менде сұлу бөйне және де кома кантри ірімшіктері екеуін толықтай теркадан өткізіп дайындап аламыз. Хачапуриге негізінде сұлу бөйне ірімшігі өте жақсы сәйкес келеді. Яғни тартқан кезде созылып әдемі болып шығады. Біздің қамырымыз дайын болды, қарап тұрғандарыңыздай өте жақсы көтерілді және осы қамырды 3 бөлікке бөліп аламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырымызды 3 бөлікке бөліп күлшелеп аламыз. Келесі кезекте күлшеміздің біреуін алып, жақсылап жаятын боламыз, өте жұқа етпейміз. Мен бұл жерде 2 түрін жасағандықтан біреуін ішіне салмасын саламыз және біреуін бетін ашық қап жасайтын боламыз, яғни біреуі хачапури по-аджарски болады. Осылай видеода көрсетілгенде етіп, шанжағын бүріп, артық ауа қалатындай тесік қалдырмаймыз, жақсылап барлығын ортаға жинап бүгеміз. Енді жұқартып аламыз, күлшенанның формасына келтіретін боламыз, және ішіндегі начинкамыз, яғни ірімшігіміз барлық жеріне бірдей жайылып, бір келкі болып түсетіндей, осылай қолымызбен басып-басып шанжағына жайғастырамыз. Қаласаңыз осы бір қамырдан тек осындай түрін жасасаңыз да болады, ал мен осы жерде 2 түрін жасағандықтан біреуін осындай жасадым және екеуін балаларға қызық болғандығы үшін бетіне жұмыртқа салып, ашық түрін жасадық, яғни хачапури по-аджарски түрін жасадық. Пешімізді алдын ала қыздырып аламыз, біреуін сала береміз, немесе екеуін бірден күтіп бір противенге салсаңыз да болады. Келесі хачапуриімізді де дәл осылай жұқалап жайып, бірақ бұл жерде салмасын екі шетіне салып, ортасына жұмыртқаны немесе сырды салатын боламыз. Дайын болған хачапуриіміздің бетіне бір жұмыртқаның сарысы және екі ас қасық сүтті жақсылап жағамыз. Сонда беттері жылтырап әдемі болып шығады. Және де сырдың, яғни ірімшіктің кішкене бөлігін бетіне сеуіп қоямыз. Осымен біздің хачапуриларымыз пісіп шықты, көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі болып шықты, және ірімшігі өте көп. Осылай ыстық күйінше аламызда жұмыртқамызды салып, ашық хачапуримізге тағы да бір 2-3 минутқа ыстық духовкаға бір салып аламыз. Және де пісіп шыққаннан кейін жұмсақ болу үшін бетін осындай сарымаймен жағып жұмсартып аламыз. Осымен біздің өте дәмді жұмсақ хачапуриларымыз дайын болып шықты. Балаларға өте қатты ұнады. Жасап көріңіздер, өте жеңіл және тез жасалады. Осындай ортасында ірімшіктері еріп, өте әдемі болып шығады. Видеоны соңына дейін қарағаныңыз үшін рахмет. Сіздермен болған Гүлназ, ас болсын.